Сәлем! Бұл Вайпуфая жарнасы. Бұл арнадан біздің күншығыс елі Жапониядағы саяхаттарымызды көре аласыз. Сонымен достар, біз Хирошимаға аман-есен жеттік. Хостелге орналасып, сәл демалып алдықта, Жапонияның тағы бір жауһарын көруге шықтық. Хирошима станциясынан Миядзима станциясына дейін 25 минутта жетіп, кемемен Миядзима аралына жол тарттық. Аралға жету үшін жолға 10 минут кетеді. Аралға қараған бетте көзге түсетіні суда қалқып тұрғандай қып-қызыл қақпа. Бұл Ицукушима ғибадатханасының басты тория. Жері аса киелі саналатын аралға кезінде осы қақпадан өтіп қана кіруге рұқсат етілген деседі. Бұл қақпа адамдар әлемі мен құдайлар әлемін бөліп тұр деген сенім болған. Алдымызда тұмса табиғат пен Жапон сәулет өнерінің селбесуінен туған тамаша табиғи ландшафт. Қалың орманға оранған Мисен тауына көз тігіп, аралға жақындап келеміз. Ішкі Жапон теңізінде орналасқан осы бір тарихы терең маңғаз арал, әр жыл мезгілінде әр түрлі бояуға боялып, сұлулығымен тамсандыратындықтан, мұнда келушілер легі ешқашан толастаған емес. Жапон халқының ежелден қастерлеп, табынып келе жатқан аралына жақындаған сайын, жұмсақ әрі жұмбақ атмосфераға еніп бара жатқандай боласың. Аралға жеткенде алдымыздан кім шықты дейсіз ғой? Бізді мына сүйкімді жануарлар қарсы алды. Бұғы – бұл аралдың ежелден келе жатқан тұрғыны. Бұғы синтоизмде қасиетті жануар саналады. Жапон халқы оны құдайлардың елшісі деп сенеді. Қазіргі таңда аралда 500 бас бұғы өмір сүреді. Оның 200-і көше бойында емін-еркін серуендеп жүреді. Тұтас арал 1923 жылы ұлттық тарихи көркем жер деп жарияланып, 1950 жылы Сето Найкай ұлттық саябағы деп аталған. Ал 1996 жылы Ицукушима ғибадатханасы ЮНЕСКО ұйымының дүниежүзілік мәдени мұралар тізіміне енген. Достар, біз Ицукусима деген жерге келіп тұрмыз. Бұл Хирошима қаласынан 10 минуттық жерде орналасқан әдемі арал болып табылады. Және бұл аралдың ерекшелігі артымызда тұрған үлкен ториялар болып табылады. Бұл әрбір синтоистік храмдарға кіреберісіндегі омамури дейді ғой, яғни жаман заттардан қорғайтын қорғаныс болып табылады. Осы тори деп атайды. Қақпа. Және де бұл қақпаған емес, ар жағында бұның ғибадатханасы да бар. Және сол ғибадатхана туралы кішкене көбірек біздің досымыз Ива Гакки әтіп береді сізге. Дому. Құчаға Ицукушима, Хирошима кен ва Миядзимано Ицукушима жинжано отори ни наримас. Ицукушима жинжа ва 京都にある天橋立、宮城県にある松島と並んで日本三景の一つとして数えられています。昔から自然が豊かな島で、自然を自然島すべてが神様であるという山岳宗教の山岳信仰の中心としてこの島は栄えてきました。 後ろに見える神社が厳島神社という神社なんですが、平清盛が、この美しすぎる宮島の自然に惚れてですね、ここに神様を祀ろうということで、平清盛によって、この神社が建立されました。 その後ですね、毛利元就という中国地方を治めていた殿様がいるんですが、その人がまたこの島に来て、神様をお祭りしたという歴史があります。
жаңағы айтып кеткен теорияларымыз туралы бірнеше қызық ақпарат айтып кететін болсам, ең біріншісі осы мына үлкен теорияларды салдырған кезде, бұл теориялар ешқа жеріне ештеңемен шапыстырылмаған, тұрғызылмаған. Олар тек қана өзінің салмағында баланс ұстап тұр. Екі жағымен және мына жерінен үш колоннасы бар да, соның барлықтары баланс ұстап тұр. Және яғни осы үлкен теориялар өзінің салмағында ғана тұр деген сөз. Және екіншісі бұл жердегі су. Негізі қазір көріп тұрмыз, мына теориялар тура судың ішінде тұр да. Бірақ егер де түске таман келсеңіздер, мына жерде су тартылып, ар жаққа дейін, төреге дейін баруға болады. Біз кеш келгендіктен бара алмаймыз. Және сағат 9-ға таман келсек, мына жерде ана шетке дейін су толады екен былай. Өте әдемі. Ана жердегі ғибадатхана тұр ғой, сол жердің тура мына кіре берісіне дейін су жиналады. Өте әдемі. Қазір соны көреміз. Қақпа жағадан 160 метр қашық орналасқан. Оның камфора ағашынан тұрғызылған бағанасы 16.2 метр. Көлденең бөренесі 23.5 метр. Қақпа нық тұрсын деген мақсатпен үстіне ауыр тастар салып қояды. Негізі Жапонияда керемет жерлер өте көп. Және сол керемет жерлердің ранкингі бар. Қай жерге бару керек, қай жерге міндетті түрде көру керек деген. Соның ішінде осы Ицукусима негізі үшінші орында тұр. Және де өзім де осы жапон тілін оқып бастағаннан бастап, осы суреттерін көріп осы жерге өте қатты келгім келген. Осы жерге келіп бақытты болып отырмын. Себебі суреттен көрген зат пен өз көзімен көрген заттар ол екі түрлі нәрсе. Және осы жерге келіп, осы теориялардың қандай үлкен екенін көріп, қандай әдемі екенін сезініп, білмеймін, бір тамаша әсер алып отырмын өзім. Және де тек қана мына жалғыз теориялар ғана емес, мына жағында ар жағында күн батып тұр, мысалы мына жерінде әдемі су, осының барлықтары өте әдемі үйлесіп, жанды бір тыныштандыратындай бір әсер беріп отыр маған. Өте бақыттымын. Қыздармен бірге келдім еще. Де, күрәк нұрыту, үйронна тұқыру қара, торийға лайту апы салете, торийно аққақты, үтікіші сұғатаға, より際立って見ることができます。こんな素敵なところに素敵な人と来たいなと思うんですけど、まあ何を見るかよりも誰と来るかじゃないですかね。僕はこの3人とこんな美しい景色が見ることができてとても幸せです。ありがとうございます。だけどもう一回言うと、何を見るかよりも誰と来るか、そうですね、かよりこの美しい景色を楽しむ秘訣じゃないかなと思います。以上。次は奥さんと一緒に来てください。次は奥さんと一緒に来てください。奥さんと一緒に来ます。何年後になるか分かりません。まあそろそろかもしれない。そろそろかもしれない。明日かも、今夜かもしれません。そうそうそう。知らない。明日は明日のこと知らない。そう。誰も分からない。もしかして明日、バンってすれ違った人と、うん。いませんかもしれないし。なんか、運命の出会いも。運命の出会いもあるかもしれないよ。何が起きるかわからない。近いうちに。ぜひ。Бұл жердің жапондар үшін қасиетті болғаны сонша, 1300-ші жылдарға дейін мұнда адамдарға өмір сүруге рұқсат етілмеген. Ал 19-ші ғасырға дейін синтоистік заңдарға сәйкес мұнда тууға және өлуге тыйым салынған деседі. Яғни аяғы ауыр келіншектерді, қарттар мен науқастарды материкке жіберіп отырған. Қазіргі таңда ондай қатаң тыйымдар болмағанымен, мұнда әлі күнге дейін молалар жоқ. Қайтыс болғандарды материкте жерлейді. Ал олардың туыстары аралға кірер алдында тазарту рәсімінен өтуі керек. Достар, сағат 7:30 болды кешкі. Және де алдында көрсеткен кезде ана жерде ғибадатхананың алдында су болмаған болатын. Енді су деңгейі ғибадатханаға дейін жетті.
біз және қана осы Хиросимада өте әйгілі дәмді сатып алған болатынбыз. Осы тәтті. Осы тәттің аты Моми Диманджи деп аталады. Яғни ішіне әртүрлі начинкасы бар. Манджи, кішкентай кекстер сияқты. Соны қазір жеп көрейін деген. Моми Ди деген не деген? Моми Ди деген бұл күлінің жапырақтарын жапондар Моми Ди деп айтады. Соның формасында жасалған кекс сияқты өте дәмді. Тәтті осын жеп көрейін деген. Күшті ма еді? Уронча бар, имнада че бар? Уронча. Менкі ішіне құлпынай. Ашылмай ли? Ашылды. Міне, жапыра. Дәмді. Дәмді.近い。うん。これはチーズクリーム味をいただきます。本当に美味しいんでしょうか。ちょっと私は疑問を持っています。食べてみます。 これは、なんともみじまんじゅうではありません。これは、なんだろうね。和菓子です。ん?和菓子?ジャポンダンセケン。もみじまんじゅうです。ミスです。もみじまんじゅうです。はい、ジャポンタツ。いや、ジャポンタツを。 これ緑茶じゃないけど。緑茶じゃないんだけど、煎茶。あ、死んでる。リモンで食べなさい。あ、お水が合わないの？マンダリンの断面。もみじまんじゅう。 Келетіндіктен бұл Хиросима стайлындағы стиліндегі окономияке деп атайды. Біздің окономияке келді. Қатсо бүші көрі. Қатсо бүші. Ішінде удон бар. Сосын жерде жұмыртқа, үстінде соус, және көкөністер. Ішінде содан кейін ең маңызды біздің креветкаларымыз бар. Майонез соусынан салған. Осы. Ал мұның ішінде құрамында тура сондай, бірақ мұның ішінде креветка болса, мұның ішінде ика деген бал. Кальмар. Ика деген бал. Давай,
先吃完饭再叫我进去喝水吧。暑いから気をつけて。早く食べるわじゃん。ここの焼きどうですか。美味しいです。美味しいです。これは何のお好み焼きですか。イカの焼き。そう。だいぶこれバラバラになってますけど。上手じゃないです。上手じゃないです。イカ、イカどうですか。美味しい。美味しい。美味しそう。じゃあ楽しんでください。はい。